Қостанайдағы машина құрастыру зауытының еңбеккерлері мерекеге ерекше дайындықпен келген. Наурыз думаны, ат жарыс, қыз қуу сынды ұлттық спорт түрлерімен қызықты екен белгілі. Ал зауыт жұмысшылары қызы-қызымен өздер жасайтын көлікті сүйреп сайысқа түсті. Өндіріс орнында жұмыс істейтін өрімдей жастар техника ғана емес, спортқа да, өнерге де бейім, ынтымақты. Жағалай тігілген ақ боз үйлер, жер ұшақтағы буы бұрқыраған қазандар, сахнада мың бұралған бишілер, күлкіге кенелткен жайдарманшылар соның айғағы. Ең бастысы, олардың бәрі машина құрастыру зауытының жұмысшылары. Осы зауытта біз өзіміз жастар жиналып, осы зауыттың атынан бір тек қана жастар жұмыспен ғана емес, басқа бір іспен де айналыссын деп осыда намат жайдарман тобын құрған болатырмыз. Қазіргі уақытта Қостанай облысы Рудный қаласында біріншілікте ойын көрсетіп жүрміз. Команданың сапында бір қыз және төрт ұл бар, бәрі осы зауыттың жұмыскерлері болып табылады. Кәсіпорында қазір 1500 адам жұмыс істейді. Мерекеге солардың бірі қалмай жиылды. Наурыз достық, татулық мейрамы, әрі ұлттық нақышы да ерекше. Бір жағынан мейрам қазақ халқы туралы танымымызды кеңейте түседі, дейді зауыт басшылығы. Біз туралы көрсетілетін репортаждардың дені жұмысқа деген ұйымшылдықпен жаңа автокөлік түрлерін шығаруымыз туралы болып жатады. Сондықтан тек жұмысқа ғана емес, мерекелік шараларды да өткізуді ұйымшыл екенімізді көрсеткіміз келеді. Бастаманы бүкіл ұжым біргісідей қолдады. Бүгінгі шараға бәрі де белсене атсалысып жатыр. Мейрамның қызықты сәті машина тартыс болды. Атанжілікті атпал жігіттер өздері құрастырған салмағы 2 тоннадан асатын шағын автобусты жаяу сүйреп жарысты. Жиын соңында спорттық жарыстардың жеңімпаздарына бағалы сыйлықтар табыс етілді. Жиналғандар ұлттық тағамдардан дәм татты. Зауыт әлемдегі экономикалық қиындықтарға қарамастан қой жылы өндіріс ауқымын кемітпейміз деп отыр. Жұмысшылар да қысқармайды. Ұжым ішінде ең бастысы осы. Абылай Маудан, Ермек Мұхамедияров, Қостанай.